Армысыздар, эфирде диалог. Быйыл мамырдың ішінен Қазақстан Республикасының неке және отбасы кодексіндегі өзгертулер күшіне енді. Бүгінгі бағдарламамыз осы жайында. Студияда облыстық прокуратураның соттарда мемлекеттің мүддесін білдіру заңдылығын қадағалау басқармасының прокуроры Баян Сералина. Баян Рамазанқызы, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіздер. Бұған дейін ата-аналардың баланың туу туралы куәлігін алу үшін 2 ай уақыттары болса, енді өтініштерді 3 күннің ішінде тапсыру керек екен. Осы жылдың 9 сәуірінде бала құқығын қорғау туралы заңдарына бірқатар өзгертулер мен толықтырулар енгізілген болатын. Осы аталған заңмен 2011 жылғы 26 желтоқсандағы неке, ерлі зайыптылық және отбасы туралы Қазақстан Республикасының кодексіне өзгертулер енгізілді. Және осы өзгертулер осы жылдың 3 мамырынан бастап өз күшіне енді, және қазіргі таңда қолданыста жүр. Өзгертілер осы енгізілмей тұрып, баланың туған тіркеу үшін өтінішті берудің мерзімі 2 ай болатын. Атап өттіңіз жаңа аталған кодекстің 189 бабына 1-ші және 2-ші бөліктеріне өзгерістер енгізілуіне байланысты. Енді баланың туы туралы өтініші атана және оның мүдделі адамдары тіркеуші органдарға ол туған күннен бастап 3 жұмыс күнінің ішінде кешіктірмей беруге тиіс. Ал бала өлі туған жағдайда 1 жұмыс күнінен кешіктірмей медициналық ұйымның жауапты лауазымды адамы өтінішті береді. Тағы да бір өзгеріс, осы Қазақстан Республикасының тыс жерінде туған бала болатын болса, ол ата-анасы не басқа мүдделі адамдар осы шетелдегі Қазақстан Республикасының мекемелерінде 2 ай ішінде беру керек өтінішті. Осындай өзгерістер енгізілді. Егер бұл уақыттан кешігіп қалса, айыппұл салына ма? Егер де бұл осы заңда белгіленген 3 жұмыс күнін өткізіп алатын болса, айыппұл салынбайды. Ешқандай санкциялар көрсетілмеген мемлекет тарапынан. Бірақ айта кететін жағдай, осы заңдарда белгіленген тәртіп бойынша ата-аналардың міндеті осы тіркеу, баланы тіркеу және міндетті түрде балаға куәлік алу ата-аналардың міндеті болып табылады. Және де осы орайда тағы да айта кететін жағдай, егер де осы заңда белгіленген баланың туын мемлекеттік тіркеу 3 жұмыс күнін өткізе алатын болса, онда бұл ерекше тәртіппен өтініш қабылданатын болады. Және де қосымша құжаттар берілуі тиіс ата-аналардың тарапынан. Ол мекен жайы туралы анықтама, мерзімін қандай себептермен өткізіліп алатыны туралы ата-анасының түсіндірме хаты және жергілікті дәрігерден баланың денсаулық жағдайы туралы анықтама берілуі тиіс. Осы құжаттар тапсырылғаннан кейін баланың туу туралы тіркеледі тіркеу органдарында. Осы орайда ерекше назар аударатын жағдай, егер де заңда көрсетілгендей 3 жұмыс күнінде егер де өтініш беретін болса, куәлікті ата-ана 2 күн ішінде ала алады. Ал көрсетілген мерзімнің уақытын бұзылатын болса, 15 күнтізбелік күнде алады. Егер де осы 3 күн жұмыс күнін бұзатын болса, 15 күнде алады. Егер де осы туралы куәлікте және де осы жеке сәйкестендіру номері ин дейміз ғой, сол басылады міндетті түрде. Және де ол баланы осы туралы куәлікпен баланы балабақшаға кезекке тұруға және әртүрлі әлеуметтік төлемдерді алуға мүмкіндік туады. Неке және отбасы кодексінде қонақтайтын отбасы деген жаңа термин енгізіліп отыр. Бұл нені білдіреді? Осы бала қонақтайтын отбасы, осы айтылған өзгерістерге байланысты осы кодекске енгізіліп отыр, бөлек тарау болып, осы барлық үлгідегі ұйымдардағы білім беру, медициналық және басқа ұйымдарда тәрбиеленіп жатқан жетім балалар және қамқорынсыз қалған жетім балаларды, осы балаларды білім беру процесінен тыс, осы байланысты емес кезеңдерде, каникулдарда, мерекелік кездерде және демалыс күндері осы тәрбиелеуге қабылдауға алатын отбасыны айтамыз, осы қабылдау отбасы деп осы кодексте көрсетілген. Осы қонақтайтын отбасыға қандай талаптар қойылып отыр, қандай шарттар?
осы бала қонақтайтын отбасы, отбасына берілген адамдар, осы өкілетті органдармен, және бала тәрбиеленіп жатқан үйіммен белгілі шартқа отырады, осы баланы алу үшін. Бұл шартта, осы шарттың бұзылу, мерзіменен бұрын бұзылу салдары қаралады, және оған ұзартылуы мүмкін, және шарттардың осы шарт арқылы баланы алу шарттары ұзартылуы мүмкін. Және де бұл тағы да осы орайда айта кететін жағдай, осы баланы қабылдайтын отбасы міндетті түрде осы республикалық деректерде деректер банкінде тұру керек. Осы және де баланы қабылдайтын отбасына беру кезінде ата-аналардың имандылық және өзге де жеке қасиеттері қаралады. Баланың осы ата-аналардың міндеттері орындалуы және оның қабілеттілігі, баланың қалай қабылдайтын ата-аналардың барлық осы ерекшеліктері қабылданады осы шартта. Және де осы баланың пікірі де, баланың 10 жасқа толған баланың пікірі ескеріледі осы шарт жасылғанда. Бірінші қонақтайтын отбасына берілетін бала, егер де 10 жасқа толатын болса, оның ерекше пікірі ескеріледі. Мемлекетті мекеме тарапынан бұл баланы мана қонақтайтын отбасында болуы қадағалана ма? Әрине осы шарттар бойынша қадағаланып отырады. Баланы қонақтайтын отбасына беру туралы шарт осы дәлелді себептермен, мысалы мемлекеттік тараптардың өкілетті құзыретті органдары арқылы мезгілінен тыс бұзу, шартты бұзу болатын дәлелді себептері болса, осы шарт бұзылады. Ол егер де дәлелді себептен, мысалы ол қонақтайтын отбасы арқылы, бастамасы арқылы шарт бұзылуы мүмкін. Және де осы мемлекеттік құзыреттің бастамасы арқылы. Бұл қандай себептер де болады? Мысалы, бала қонақтайтын отбасына дәлелді себептер, егер де науқасы, отбасылық немесе материалдық жағдайлардың өзгеруі бойынша, ол егер де осы бала қонақтайтын отбасына баланы қабылдаған адамдардың бастамасы бойынша шарт бұзылады. Баланы күтіп бағу және тәрбиелеу үшін қолайсыз жағдайлар туындаған кезде өкілетті органдардың жүзеге асыратын органның бала тұрып жатқан ұйымның бастамасы бойынша шарт бұзылады. Егер де бала қорғаншылыққа, егер немесе қамқоршылыққа асырап алған кезде, патронатқа берген кезде осы шарт бұзылуға тиіс. Өзінің мерзімінен бұрын. Және де айта кететін жағдай, бұл осы бала тәрбиелеуге кеткен төлем ақы, бұл адам алған адамға ақы төленбейді. Осы баланы алатын болса, өзінің отбасына, бұл адамға ақы төленбейді. Осы тәрбиелеуге кеткен жәрдем ақы ондай қарастырылмаған. Неке және отбасы кодексіне бұдан басқа тағы қандай өзгертулер енгізіліп отыр? Тағы да бір осы неке және отбасы кодекстеріне айтарлықтай өзгерістер, осы асырап алуға құқығы жоқ тұлғалардың тізімі толықтырылды. Бұл асырап алған кезде қасақана қылмыс жасаған үшін жойылмаған немесе алынбаған сотталғандарға бар адамдар, және адам өлтіру, денсаулыққа қасақана зиян келтіру, және халық денсаулығына, имандылыққа, жыныстық тиіспеушілікке қарсы қылмысты құқық бұзушылықтары болса, егер де экстремистік және террористік қылмыстары адам саудасы үшін сотталғандығы бар немесе болған қылмыстық қудалауға ұшырайтын адамдар болса, ондай бала асырап алушылар болуы мүмкін емес бұл адамдар. Сондай ақ асырап алушылар мен асырап алынған баланың арасындағы 45 жас айырмашылығы алынып тасталды. Сонда қанша жас айырмашылығы болуы мүмкін? Жас айырмашылығы қазір көзделмеген. Бұл сот отырысында қарастырылады, жас айырмасы қысқартылуы мүмкін сот дәлелдемесі бойынша. Бала асырап алғысы келетін шетелдік азаматтарға қатысты өзгерістер бар ма? Айтарлықтай өзгерістері болған жоқ. Осы заңда бұл сондай-ақ осы
асырап алу тәртібі бөлігінде бір өзгеріс бар. Ол Қазақстан Республикасының азаматтары мен некеде тұратын шетелдіктер, шетелдіктер егер де Қазақстан Республикасынан бала асырап алатын болса, осы Қазақстан Республикасында аумағында бала асырап алатын болса, осы кодексте шетелдіктер үшін белгіленген тәртіппен жүргізіледі осы бала асырап алу тәртібі. Баян Рамазанқызы, осымен сұрақтарымыз тәмам. Сізге әңгімеңізге рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыздар. Құрметті көрермендер, осымен диалог бағдарламасы аяқталды. Арна эфирінде қайта жүздесеміз. Аман сау болыңыздар.